Қайырлы күн, колледждің білім алушылары. Сіздердің назарларыңызға психология пәнінен кезекті бейне сабақты ұсынамыз. Бейне сабақты жүргізуші мен психология пәнінің оқытушысы Арыстанбекова Гүлзира Изенбек қызы. Бүгінгі біздің бейне сабағымыздың тақырыбы шығармашылық ойлауға үйрету деп аталады. Сабағымыздың мақсаты қандай? Біріншіден, ойлау процесінің мәні, формаларын, операцияларын біз өткен болатынбыз, соларды еске түсіріп алып, жаңғыртамыз. Шығармашылық ойлау процесі дегеніміз не? Оның ерекшеліктері қандай, даму жолдары қандай, соған сипаттама береміз. Және сіздердің шығармашылық ойлауларыңыздың қалыптасуына септігімізді тигіземіз. Осы мақсат міндеттерге жету үшін біз жоспарымызда екі түрлі сұрақты қарастырамыз қысқа ғана. Бірінші, ойлаудың операциялық құрылымы, екінші, шығармашылық ойлау және қалыптасу жолдары. Бұл тақырып төңірегінде іздену үшін колледждің цифрлық білім беру ресурстарында қолданылатын бар оқулықтарды пайдалануларыңызға болады. Оларды атап өтсек, Петровскийдің оқулығы, Зимняяның оқулығы, Жұмасованың, Өтепбергенованың оқулықтары. Енді жоспарымыздағы бірінші сұраққа көшейік. Мен жаңа айттым, мақсатымызда біз ең бірінші ойлау дегеніміз не, соны еске түсіріп аламыз дедік, иә? Бұл ойлау деп отырғанымыз таным процесінің ішіндегі күрделі процесс. Оған бірнеше ғалымдар былай деп анықтама берген. Жарықбаев айтады, ойлау дегеніміз сыртқы дүние заттары мен құбылыстарының адам миында жалпылай және жанама түрде сөз арқылы бейнеленуі дейді. Байланыс қатынастары. Мына әрбір заттың ішкі құрылысын, қызметін миымызда жалпылай және жанама түрде бейнеленуі. Жұмасов айтады, ойлау дегеніміз заттар мен құбылыстардың жалпы сипаттарын, олардың арасындағы табиғи байланыстар мен қатынастарын бейнелейтін психикалық процесс. Яғни тағы да айтып тұр, ішкі құрылысын, байланысын, қатынастарын бейнелейтін процесс дейді. Ал енді Петровский былай деп айтады, ойлау дегеніміз шындық болмысты қорытып, әрі аралық бейнелеу дейді. Қоршаған ортаны тану жолына тоқталып тұр екен. Енді ойлау процесінің үш түрлі формасы бар тұғын. Олар ұғым, бұл енді сыртқы дүние заттары мен құбылыстарына тағылған атау. Пікір, яғни келісесіз, немесе теріске шығарасыз. Және үшіншісі ой қорытындысы, ол бірнеше пікірлерден жаңа бір пікір шығару тәсілі. Оның үш түрі бар: дедукция, индукция және аналогия. Енді ойлаудың операциялық құрылымына келейік, яғни ойлау тәсілдеріне келейік. Яғни біз сыртқы дүниедегі заттар мен құбылыстарды танып білу үшін бірнеше қадамдардан тұрады, соны әрекеттер. Сол әрекеттердің жинағын ойлау тәсілдері немесе ойлау операциялары деп атаймыз. Оған бізде анализ, синтез, салыстыру, жалпылау, нақтылау және абстракция жатады. Біз бұлардың барлығына тоқталғанбыз, еске түсірдік деп ойлаймын. Енді ойлау процесінің түрлеріне келейік. Мен жаңағыны айттым, ойлау деген бұл таным процесінің ішіндегі күрделі процесс деп. Олай болатын болса, ойлау процесі де өзінің бірнеше топқа бөлінетіндігін көрсетеді. Мынау шығу тегіне және пайда болуына қарай ойлау процесі екіге бөлініп кетеді. Көрнекі әрекетті ойлау және көрнекі бейнелік ойлау. Көрнекі әрекеттік деп отырғанымыз заттар мен құбылыстарды көріп отырып іске асатын ойлау процесі екен. Ал енді көрнекі бейнелік ойлау, онда тек бейне ғана басты орын алады. Мәселенің түріне байланысты теориялық ойлау. Бұл теориялық ойлау деп отырғанымыз ғылыми ұғымдарды пайдалану негізінде заңдар мен ережелерді танып білуден тұратын ойлаудың жоғары дамыған түрі. Енді әсіресе оқу әрекетінде бұл теориялық ойлау аса қажет болады. Екінші, практикалық ойлау. Ақиқатты физикалық түрде өзгертуге дайындық күйін білдіретін ойлау түрі. Яғни міндетті түрде практикалық әрекет жасайсыз бұнда. Ойлау іс-әрекетінің өніміне байланысты продуктивті ойлау. Міндетті түрде жаңа өнім шығарады. Репродуктивті ойлау деп отырғанымыз ойлау іс-әрекеті барысында өмірде бар білімдерді пайдалану. Яғни сіз өзіңіздің бойындағы білімдерді пайдалана отырып ойлауды айтады екен. Енді ойлаудың функциясына, яғни қызметіне байланысты екіге бөлініп кетеді. Осы жерде біздің тақырыбымызға өзек болайын деп тұрған шығармашылық ойлау шығайын деп тұр қазір. Шығармашылық ойлау деп отырмыз. Шығармашылық ойлау ақиқат дүниеге жаңалықты тудырумен, жаңа білімдерді тауып, негіздеумен байланысты болатын ойлаудың түрі. Сыни ойлау
заттар мен құбылыстарды терең зерттеу негізінде солар жөнінде көзқарастар мен пікірлерде қайшылықтар мен кемшіліктерді таба білуімен байланысты болатын ғылыми дәйектелген сындық пікірде тұратын ойлаудың бір түрі. Енді бұл екеуі ше бір біріне шамалы ұқсайды, шығармашылық ойлау сыни ойлау, бірақ шығармашылық ойлау бұл еркін түрде болады. Басты ерекшелігі сол. Енді шығармашылық ойлауға тоқталайық. Негізінен ше шығармашылық ойлау бұл адамның алдында әлі де шешілмеген міндеттерді шешуге көмектесетін ойлаудың түрі. Шығармашылық ойлау арқылы адам негізінен жаңалықтар ашады, жаңа өнімдер шығарады, жаңа нәтижелер шығарады. Сол кезде көрінетін түрі. Сосын шығармашылық ойлау деп отырғанымыз, мысалы ше бұл жерде жаңа ой қорытындысын шығарасың, жаңа шешім шығарасың, немесе ескі мәселе болса да оның жаңа бір шешімін шығарасың. Және шығармашылық ойлауда нау жаңа идеялар пайда болады, жаңалықтар пайда болады. Сосын бұл жерде проблеманың шешімін бір басқа бір жолмен табасыз. Яғни қарасаңыз бір басқаша бір әдіс ойлап табасыз, е? Енді шығармашылық ойлау ше не үшін қажет? Сол туралы айтайық. Шығармашылық ойлау негізінен біріншіден жетілдіру үшін қажет. Адамның өзін өзі жетілдіру үшін ше. Мысалы, кез келген нәрсені жақсартуға және кез келген әрекетті жүзеге асырудың жақсы әдістерін табуға мүмкіндік береді. Сонда сіз осы жаңадан әдіс, осы жаңа жаңалық жасайсыз, сөйтіп жаңа бір шешім шығарасыз. Осыны шығармашылық ойлау деп жатырмыз ғой. Сонда сіз жаңа бір нәрсе тауып, жаңа әдіс ойлап табасыз. Енді шығармашылық ойлау адамға мәселелерді шешу үшін қажет. Мысалы, шығармашылық сонымен қатар кез келген мәселені шешуге, немесе алдын алуға пайдалы жаңа шешімдерді табуға, немесе жасауға, әр түрлі тұжырымдар жасауға, немесе жаңа нәтижелер алуға мүмкіндік береді. Сонда сіз мәселені шешейін деп тұрғансыз. Қосылған құн. Қазіргі кезде ұйымдар, адамдар сияқты өздерінің бәсекеге қабілеттілігін күннен күнге арттыра түсуде. Бұл қосымша құнды, кірістің өсуін немесе шығармашылық ойлаудың сізге үлкен мүмкіндік бере алатын мүмкіндіктерінен тұрады. Яғни сіздер осы шығармашылық ойлау арқылы бәсекеге қабілетті болады екенсіздер. Мотивация береді. Шығармашылық бұл адамда болуы мүмкін мотивацияның ең үлкен көзі. Өйткені ол әрдайым жақсы нәрсені табуға, жетістіктерге жетуге және қызықты өмірге қол жеткізуге үміт тудырады. Сонда сіздер осы шығармашылық ойлау арқылы, шығармашылық арқылы сіз жаңа нәрсе таптыңыз ғой, содан кейін сіз оған қызығып, одан әрі тағы да ойланып, жаңа нәрсені табуға тырысады екенсіз. Бұл сізге мотивация болады екен. Енді адамның шығармашылық ойлауын қалай жетілдіруге болады, қалай дамытуға болады? Біз бірнеше кеңестерді ұсынып отырмыз. Бірнеше кеңестердің ішінде біріншісі кітап оқуды әдетке айналдырасыз. Яғни, сіз мынау әдебиеттерді оқу арқылы, негізгі және қосымша әдебиеттермен жұмыс істеу арқылы сіздің шығармашылық ойлауыңыз дамиды. Көп оқыған сайын шығармашылық ойлауыңыз әрі қарай жетіле береді. Жаңа тәжірибелермен өмір сүріңіз. Ескі нәрсемен тұрып қалуға болмайды. Бір жердегі тұрақтылық ол болмайды. Яғни сіздер жаңа нәрсені үйренуге, қоршаған ортаңыздан жаңа нәрсені алып, жаңа тәжірибелермен бөліссеңіз, сіздің шығармашылығыңыз әрі қарай артады. Және өз ойларыңызды жазып отырыңыз. Мысалы, кейде ше бір жолда кетіп бара жатқан кезде сізге бір осылай істесем қалай болады деген бір ой пайда болады. Сондай кезде оны өзіңіз жазып алыңыз, немесе есіңізде сақтап қалуға тырысыңыз, иә? Өзіңізді қатты ұнататын нәрселерді табыңыз. Шығармашылықтың дамуына мына сіздің өзіңіздің хоббиіңіз, айналысатын іс-әрекетіңіз, ләззат алатын іс-әрекетіңіз көмектеседі. Және бесіншісі топтық немесе ұжымдық шығармашылық процестерге қатысу. Әрине, мынау сіздің шығармашылығыңызға қоршаған ортаңыздың, жолдастарыңыздың, сіздің сыныптастарыңыздың, достарыңыздың көп көмегі тиеді. Ұжымның көп көмегі тиеді. Ұжымдық шығармашылық істерге араласып отыруларыңыз қажет. Сонымен бүгін біз ойлау процесі, ойлау процесінің түрлері, ойлау процесінің формалары, ойлаудың операциялық құрылымдарын еске түсіріп өттік. Сосын ойлаудың түрінің ішіндегі шығармашылық ойлауға сипаттама беріп, ол шығармашылық ойлау не үшін қажеттігін және оны қалай дамытуға болатындығына тоқталдық. Сонымен бүгінгі сіздерге берген бейнелекцияда берілген
берілген мәліметтер сіздердің болашақ кәсіптеріңізде қажет болады деген оймен, яғни болашақта сіздер оқушыларыңыздың шығармашылық ойлауын дамытуларыңыз қажет қой. Сол үшін бүгінгі берілген мынау кеңестер, мәліметтер аса қажет болады деген оймен бейне лекцияны аяқтаймын. Назар аударып тыңдағанда